кәсіпкерлердің ұлттық палатасы жоспардан тексеруді екі мәселені ғана қалдыруды сынады ал салықшылар болса жоспардан тексеруде үш себеп бар деп отыр айта кетейік елбасының өзі ағымдағы жылдың екінші сәуірінен екі мың он бесінші жылдың бірінші қаңтарына дейін бизнесті тексеруге мораторий жариялады алайда мораторийге тек қаржы ұйымдары мемлекеттік қауіпсіздікті қамтамасыз ететін субъектілер атом энергетика саласы қару есірткі жарылғыш зат айналымындағы салалар ілігеді бұл тексерулер тек орталық органының шешімі бойынша ғана жүргіз бас прокуратураның келісімен министрлік басшылары рұқсат берген жағдайда бірақ салықшылардың жоспардан тыс тексерудегі себептері көп екен что касается внеплановых проверок то жоспардан тыс тексерулерге келсек олар кешенді және тематикалық болып екіге бөлінеді негізінде салық төлеушінің өтініші бойынша бизнесін жабуға байланысты тексеріледі немесе қосымша құн салығын қайтару кезінде сондай ақ қылмыстық іске қатысты құқық қорғау органдарының ұсынысы бойынша да тексеру өткізіледі